Туған елге саяхат, бала қиялына қанат бітірер сапар. Самұрық қазына акционерлік қоғамы компаниялар тобының бірыңғай қайырымдылық операторы Самұрық қазына траст қорының қолдауымен жаз айларында Қазақстанның 5 туристік аймағын аралайтын балалар патриоттық танымдық пойызына 600 бала жолдама алады. Оның 300-і Самұрық қазына акционерлік қоғамы компаниялар тобындағы өндірістік кәсіпорындарда жұмыс істейтін қызметкерлердің балаларына беріледі. Ал қалған 300 қатысушы өз өңірімді өркендеткім келеді деген тақырыпта эссе жазу арқылы анықталады. Оған 10 мен 15 жас аралығындағы балалар қатысады. Олар аталған тақырыптағы туындысын поезд 2023 айғұлақ list.ru электрондық поштасына 10 маусымға дейін жолдау қажет. Шығармалар қазақ немесе орыс тілінде қабылданады. Бір бала бір шығарма ғана жолдауға тиіс. Жол үстіндегі жазғы демалысқа жолдама алатын балаларды қазылар алқасы анықтайды. Туған елге саяхат 3 кезеңнен тұрады. Алғашқы кезеңде маусым айының 19 күні Астанадан шыққан пойыз Байқоңыр, Түркістан, Алматы және Бурабайға барып, 28 маусымда Елордаға қайтып келеді. Екінші кезең 2 мен 11 шілде аралығында Астана, Байқоңыр, Түркістан, Алматы, Алакөл, Астана бағытын қамтиды. Ал үшінші кезеңнің қатысушылары 19 мен 30 шілде аралығында Астанадан Алматыға, содан соң Түркістан мен Байқоңырға барып, Ақтау арқылы Астанаға оралады. Толық ақпаратты 871-72-604-599, 877-145-142-66-82 байланыс нөмірлеріне хабарласып білуге болады. Биіктерге бірге!